Қартайып арыстанның әлі кетті. Айбыңды жұрт қорқатын сәні кетті. Бетіне жан келмейтін уақыттар, артына бір қарамай бәрі кетті. Аяқта дәрмен қалды жүрерлік ақ. Тым қарттық жас емес қой көрерлік ақ. Түс түсіп тырнақ мұққа қайрат кетіп, жайы бар тыныш жатып өлерлік ақ. Тынышына қоймады оны өзге аңдар. Бата алмай сене ме деп жүрген жандар. Анауда мынауда өшін алып жатыр. Қашаннан арыстанда кегі барлар. Ат еті қасқыр қапты етін үзіп, біресе жаралады өгіз сүзіп. Қинады әркім келіп білгенінше. Арыстан үн шығармай жатты төзіп. Ыңыранып жатыр еді өлейін деп. Қасына есек келді көрейін деп. Артықша жанға батар жерін таңда. О да тұр арыстанды тебейін деп. Я Раббым, сол уақытта деді арыстан: мен түгіл үркуші еді ат қамыстан. Бұл өгіз, мынау қасқыр тимек түгіл. Зәресі ұшушы еді көрсе алыстан. Дариға, ол заманның бәрі өтті. Кәрілік деген бәле келіп жетті. Түс түсіп тырнақ мұққа әлі кеткен соң, сорыма бәрі мұның ер боп кетті. Төбемдеп келіп тұрған мынау есек аяқта жатушы еді болып төсек. Кешегі дәурен баста тұрған шақта мұны кім етуші еді жан деп есеп. Көп шығар, жоқ демеймін, кінәм менің. Ризамын бақ бәлеңе бірдей сенің. Тұяғын сол жаманның тигізбей ал. Қорлықтан мұнан көрген жеңіл өлім. Аталған бірдей емес осы аңдар ішінде жақсы жаман осалы бар. Арыстан жылқы өгіз есекке ұқсас. Ойласақ, табылмай ма неше адамдар? Ерлер бар заманында дәурен сүрген, дұшпанын ерегіскен жалғыз бүрген. Қартайған арыстандай әлі кетті. Қарулы бұланды тасып жүрген. Бақ қонса сыйлар алаш ағайында. Келе алмас жаман батып маңайына. Басыңнан бақыт құсы ұшқан күні, құлқытын басынады малайыңда.